Тамаша, Жылдыз тебе шақырғанға, және Алиханды көргенге. Күшті болып тұрым. Көшеде бүкіл мәдениетті, сол тазалықты қадағалап жүретін бір қоғам қайраткері жалғыз мен секілді. Көпсінде елдер ренжіп жатады. Неге сіз сондай айтасыз, сіздің шаруаңыз не деп? Мен ойлаймын да, өз елімізде жүргенде, біз табиғатты өзіміз қорғамасақ, бір-бірімізге көмек бермесек, бір-бірімізге ескерту жасамасақ, білмеймін, біз идеологияны қалай жасаймыз? Бір-бірімізде шаруамыз болу керек деп ойлаймыз. Мысалы, мен барлығында шаруам бар. Табиғат мысалы. Мен негізі жеке баспа өміріндегі тәжірибем, журналистика саласын бітірген екен, бірден сол сала мен қабысып кетті. Ол кезде республикалық діни, мәдени, әдеби, ислам әлемі деген журнал болған. Сол журналды мен журналисті болдым, 4 жыл бас редактор болдым. Сол жерде менің журналистика саласындағы карьерам басталып, 30 жасқа келген кезде мен өзімнің жеке баспа үйім болу керек, және жеке журналым болу керек деп, затым әйел болған соң. Отбасы деген барлық нәрсенің тірегі болғандықтан да мен игілік республикалық жанұялық журналын өмірге алып келдім. 30 жасымда орда бұзамын деп, алғаш сол компаниямды аштым. Мінекей қазір 16 жылға аяқ басты, мен де жасым 46-ға келіп жатыр. Мен негізі әженің қызымын. Ата-анам студент болған осы Алматы қаласында, мен 1976 жылы 13 қаңтарда осы Алматы қаласында дүниеге келген. Дүниеге келгеннен кейін студенттер қалай асырайды? Асырай алмайды, мені сол Түркістандағы әжеме апарып берген. Ақ әжем сырдың бойын жайлаған Сырбай байдың қызымын деп, түске дейін бір бөлек, түстен кейін бір бөлек кетін, 10 бала тапқан керемет ана еді. Мен 7-ші ұлдың тұңғышымын. Осы маған дейін ешқандай немерені құшағына баспаған кірпияз, кербез, сұлу, сомдық бір ақтамақ әже болған, сол әженің тәрбиесін көрген. Әрине, мен сондай әженің тәрбиесін көргеннен кейін өте өжет, айтқанынан қайтпайтын, өзін жақсы көретін, әжем секілді түске дейін бір көлік, түстен кейін бір көлік еді. Сұлу қыз болып өстім. Мотивацияның бәрі содан басталады. Үлкен жетістікке жеттік. Мен журналды ашқан кезде шынымды айтуым керек, менің компьютерімде болған жоқ. Көлік түгілі, жеке үйім түгілі, ештеңем болған жоқ. Тек қана менің қолымда журналист мамандығы бітірді деген диплом болды. Өзімді шексіз сүйетін, менің қаланымды қадірлейтін күйеуім болды. Болды, екеуміз қол ұстасып, бірақ біздің алдымызда кең байта Қазақстанның ашық есігі болды. Оқыған адамға жүрегінің лүпілі елім, отаным, еңбек етем деп соғып тұрған адамға не кедергі Қазақстанда? Барлық нәрсе кең ғой, ашық қой, бейбіт өміріміз. Міне, тек қана еңбек ету керек. Қазір Аллаға шүкір, отбасымызда үлкен, үйімізде үлкен, көлігімізде бар, баспамызда бар. Игілік журналын қазір Қазақстанда білмейтін қазақ жоқ. Мен қазақтың шашы маймай, беті маймай болып, еңсесі түсіп жүретін қыздарын көргім келмейді. Маған қазақтың қыздары мен секілді болу керек. Мен осы әдемі киінетін, этика, эстетиканы ұстайтын, өзің ішінде мені бар, ісі бар, сөзінде тиянақты қыздар жақсы көрем. Және менің маңайымда кілең сондай жас қыздар жүреді. Мен оларды алға сүйрем. Бір түсінік бар ғой, қазақ қазақты көре алмайды. Ондайды мен түсінбеймін, және менің жанымда ондай түсінігі бар адамдар жоқ. Бізде қайта керісінше бір-бірін көтеретін, бір-бірін қолдайтын сондай көшбасшы қыз жігіттер. Енді өздеріңіз білесіздер, мен көптеген ток-шоуларда сарапшы болып отырамын. Сонда үнемі қазақтың қыздары ауыл болсын, қала болсын, 5-6 10 шақты баланы табады, ана күйеуден табады, мына күйеуден табады, соны жылап, еңіреп, өкіметке жылап, еңіреп, алқан жайып отырады. Мен мысалы сондай келіншектердің өмірге деген басқаша бір сүйіспеншілігін ашуға арналған бір үлкен жоба ұйымдастырғым келеді. Және мен ғана емес, менің жанымда қаншама мықты қазақтың қыздары бар. Менмін деп осы іс бастап, кәсіп жасап жүрген, отбасын үй ұстап отырған сол қыздар үлгі болса деймін.
Ер азаматтарға Алиға мен айтайын, махаббат жетіспейді. Біз отырып алып, қазір еркектерді жамандағанда бірінші орында аламыз. А оңбаған, осыған күйеуге шықпағанда бақытты болып кетер едім дейді. Мен жаңа күйеуіне ренжіп жүретін үлкен апайларға да, қатарластарыма да, сіңілдеріме де айтам. Ақша таппаса таппасын деймін. Үйде диванда жатса да ол бақыт деймін. Себебі ол сөзді дұрыс түсінбей томпақ түсінуі мүмкін. Әрине, мен бұл сөздің астарында еркектің бәрі аяқты аспанға көтеріп үйде жатсын, әйел асырасын деген ұғым емес. Кез келген қазақтың жігітінде намыс болады, ұят болады, өйткені бізде иман бар. Біз дала заңымен өскен, ата-бабаларымыз батыр болған, сондай үлкен текті ұлтпыз. Жатса, уақытша жатқан шығар бұл азаматтар. Кез келген әйел, алтын басты болсаң да, ақылды болсаң да, ақылың асып-тасып жатқан данышпан әйел болсаң да, тірек болатын, батасын беретін ер азамат болмаса, еш қашан өрлей алмайсын, еңсең көтерілмейді. Сол себептен де еркектің жаманы жоқ. Мен үнем айтам, үлкенге де кішіге де айтам, еркектің жаманы жоқ. Өмірді сүйсінші жастар. Мен кейбір кезде қарасам, шашап келе жатады. Өзімде енді сіңілдерім бар, өзімнен бір 20 жас кіші да, шашап отырады солар. Мен жасым олардан 26 жас үлкен. Шашамайын мен. Сүйтейік, бейтейік деп, 10 адамға деймін үйімде қонақты жалғыз өзім күтіп тастаймын. 3-4 қазанда тамақ істеп жатам, ананы турап жатам, жүгіріп, зуылдап, ананы да жуып жатам, бәрін жасап тастаймын. Менің үйімде кір жиналады деген болмайды ондай нәрсе, түсінік. Бір нәрсенің былай қисық жатыр деген болмайды. Мен түнімен, күнімен болса да соны жасап тастаймын, үйімде күніге бір рет ыстық тамақ жасаймын. А былай қараса, менің өміріме қараса, менің өмірім қайнап жатқан өмір. 3 қызмет менде. Баспа үйін басқарамын. Тағы да үлкен бір қоғамдық үйімде жұмыс жасаймын. Игілік журналын басқарамын. А жеке өмір қаланың сыртында тұрамын 30 шақырым. Өзім көлік айдаймын. Соның өзінде барлығын үлгеріп жатамын. Ол неден? Ол өмірді сүюден. Мен өмірді шексіз сүйетін адам. Жақсы көремін мен өмірді. Адамдар өмірді жақсы көрмейтін адамдарға таң қаламын мен. Неге жақсы көрмейді деп.